Сәлем, сәлем баршаңызға! Қайырлы күн! Менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыз. Мен бүгін сіздерді біздің Sunlight Corporate, Күннің шуағы компаниясының тамаша, теңдесі жоқ эликсир деген мынадай керемет эликсир молодости, эликсир долголетия дейміз да, ұзақ өмір сүру, жасару өнімімен таныстырғым келіп отыр. Бұл біздің компанияға келген жаңа өнім. Аз ғана уақыт болса да, бірақ қаншама халықтың сүйікті дәруменіне айналды. Бұл өнімнің құрамы: біріншіден, белсендірілген кеуекті сұлы бар, тазартылған мед бар, имбирь және лимон. Бұл өнімнің құрамы адамның ағзасындағы зат алмасу процесін реттейді. Құрамындағы дәрумендер адамға ерекше көтеріңкі көңіл күй сыйлайды, адамның бойындағы керек емес шлак, токсиндердің сыртқа шығуына өте тамаша ықпал етеді, адамның артық салмақтан арылуына көмегі орасан зор. Осы біздің өнімімізді, эликсир өнімімізді халыққа таныстыру мақсатында келген, шыққан уақытта біздің компанияда марафон ұйымдастырылған болатын да. Сол марафонда біздің қаншама бұрынғы серіктестеріміз, жаңадан келген серіктестеріміз қатынасып, осы өнімнің қаншалықты құнды екендігін, қаншалықты адамның денсаулығына беретін пайдасының орасан зор екендігіне көздері жетті да. Аз ғана уақыттың ішінде, сол 21 күн болған компания ұйымдастырылған керемет марафонда бізде ерекше нәтижелер болды. Ең керемет нәтиже: 120 килограмм тартқан, салмағы 120 килограмм болған біздің бір серіктесіміз Екібастұз қаласындағы өзінің сол 21 күнде 20 килограмм артық салмағын тастады да. Бұл үлкен нәтиже. Екінші бір, тағы бір керемет нәтиже: 11 килограмм салмағын тастады. Ол менің партнерым, менің өзімнің жеке шақырған партнерым, Әйтеке би ауданынан Светлана ханым да. Мінекей, бұл өнімдердің, бұл эликсирдің қаншалықты құнды екендігін біздің көзіміз жетті. Өйткені бұл адамның біздің өнімдерді пайдаланған кезде адамның бойындағы зат алмасу процесі бірден қалыпқа келеді да. Именно осы біздің эликсир өніміміздің нәтижесі өте жылдам болды да, адам өзін өте жеңіл сезінеді. Енді бұл 370 грамм бұл өнімнің салмағы. Мінекей, осындай құтыда, осындай банкіде жүреді. Ішінде өзінің өлшемдік қасығы бар. Сол 7 граммдық өлшемдік қасығымен екі мезгіл ғана, таңертең аш қарынға және кешкісін жатардың алдында ғана ішу керек. Тамақ ішіп болғаннан кейін да, бір жарты сағат, 40 минут, бір сағаттың шамасында жатардың алдында ішу керек. Мінекей, бұл өнім, бұл сол бір қасық, 7 грамм, 7 граммдық бір қасығы бұл өнімнің адамның қаншама бойындағы керек емес заттарынан арылтуға көмегі керемет та. Және де адамға бір ерекше көтеріңкі көңіл күй сыйлайды. Адам өзінің күнбе күн қажетті дәруменін алып отырғаннан кейін, әрине, адамның бойындағы зат алмасу процесі, обмен веществ восстанавливается да, зат алмасу процесі қалыпқа келеді. Адам өзін ерекше сезінетін болады, адамда ерекше көтеріңкі көңіл күй болады. Енді бұл белсендірілген кеуекті сұлы, біздің компаниядағы таратылатын өнімдер саумал және сұлы өнімдері да. Мен енді белсендірілген кеуекті сұлыға тоқталғым келіп отыр. Өйткені көп адамдар қателеседі. Біз дәріханадан аламыз, мал базарынан аламыз деп айтып жатады да. Ол сұлылардың сырты қатты крахмал, оны қайнатып пісірмесе, ашылмайды. Жылы суға салып қойсаңыз, ашылмайды да. Оны қайнату керек, пісіру керек, оны тұндырып қою керек қаншама уақытта. Ал біздің сұлыларымыз кеуекті сұлы, белсендірілген кеуекті сұлы, аты айтып тұрғандай, адамның ағзасын сыпырғыш тәрізді тазалайды. Сіздің ағзаңыздың бойындағы қажет емес заттардың бәрін далаға алып шығады да табиғи жолмен. Енді бұл сұлының құрамында адамның ағзасына өте қажет, біз ауасыз қалай өмір сүре алмайтын болсақ, кремнийсіз де дәл солай өмір сүре алмайды екенбіз. Бұл адамның ағзасында кремний болмайтын болса, біріншіден, адамның бойындағы зат алмасу процесі бұзылады. Яғни кей адамдар өте арық та, кей адамдар өте толық. Яғни бұл адамның бойындағы зат алмасу процесінің уже бұзылды деген сөз да. Және адамдар тез шаршайтын болады, адамдардың терілері салбырап, былжырап, салбырап кететін болады да, адамдардың шаштары түсе беретін болады, тырнақтары сына беретін болады. Бұл кремнийдің жетіспегендігінің белгісі. Тіпті мына мектеп жасындағы балалардың кітап бетіндегі печатный әріптерді қабылдамауы да осы кремнийдің жетіспеушілігінен. Ал кремний біздің сұлуларымыздың құрамында өте жеткілікті мөлшерде. Біздің ғалымдарымыз, Қазақ тағамтану академиясының ішінде жұмыс жасайтын отандық ғалымдар бұл өнімдерді қанша жыл зерттеп, 20 жылдан астам уақыт зерттеп, дәлелдеп, бізге, халыққа осындай керемет өнімдерді ұсынып жатыр. Мінекей, қандай керемет өнім да. Сыртындағы упаковкасының, банкісінің өзі қандай тамаша да. Мінекей, бұл өнімді, мінекей, мен шыққанына шамалы уақыт болды, 3 ай ғана уақыт болды. Сол шықпай жатып өзінің алтын медалін да иеленіп алды да. Бұл өнімнің сапасының жоғары екендігінің белгісі. Және біздің сұлуларға қайнатып пісірудің қажеті жоқ. Жаңа айтып кеттім ғой, дүкен сөрелеріндегі, дәріханалардағы сұлуларды қайнатып пісіру керек. Ал ол қайнатып пісірген кезде бойындағы қажетті дәрумендердің барлығы жойылып кетеді екен. Ал біздің сұлуларға қайнатып пісірмейсіздер, көп уақыт күтпейсіздер. Қайнаған су керек. Сол қайнаған су бөлме температурасында 60 градусқа дейін салқындатылу керек. Қанжылым қайнаған жылы судың ішінде бойындағы барлық құнды дәрумендерін сақтай отырып, аз ғана уақыттың ішінде дайын болатын біздің «Күннің шуағы» компаниясында осындай эликсир деген тамаша, теңдесі жоқ мықты өніміміз, мақтаныш өніміміз бар. Пайдаланыңыздар. Қаншама енді ғана алып пайдаланған адамдардың айтып жатырған алғыстары, отзывтары өте көп біздің осы өнімдерімізді пайдаланғаннан кейін да. Мінекей, бұл эликсир өнімі сізді артық салмақтан арылуға көмек береді. Егер де сіз салмақ жинай алмай жүрсеңіз, арық болсаңыз, сізге қажетті салмағыңыздың қосуына да көмек береді. Сіздің бойыңыздағы енді ол адамның бойындағы ауру, ол ішкі құрылыстың ластығынан, адамның бойындағы зат алмасу процесінің бұзылуы, адамның ішкі құрылысының ластығынан пайда болады да. Сондықтан, мінекей, біздің табиғи өнімдеріміз сіздерге өте қолжетімді бағада, қымбат емес. Және де баға, бұл өнімнің құндылығы сіздің алған нәтижеңіздің тұрақты болуында, тұрақтылығында. Сондықтан да мен әр уақытта, әр кезде барлық айналамдағы адамдарға, мінекей, біздің өнімдеріміздің құндылығын жеткізуге, өзімнің жүрегіммен жеткізуге тырысамын. Өйткені осы аз ғана уақыттың ішінде өзімнің денсаулығымның қаншалықты қалыпқа келгені, қаншалықты денсаулығымның өзгергендігі, қаншалықты менің өмірімнің өзгергендігін мен барлық адамдарға әр кезде шынайылықпен, ерекше сенімділікпен жеткізе аламын да. Бұл, мінекей, біздің өнімдеріміздің сапасының өте жоғары екендігі. Мен бұл біздің компанияны қатты жақсы көремін, өнімдерді қатты жақсы көремін. Сол жақсы көргендіктен, өнімдердің сапасының жоғары болғандығынан мен баршаңызға ерекше махаббатпен, ерекше сенімділікпен, ерекше шынайылықпен осы тамаша өнімдерімді ұсынамын. Мінекей, бұл белсендірілген кеуекті сұлы, саумал өнімдері әр адамның ағзасына қажет. Әр адамға денсаулық керек та. Қазіргі кезде денсаулық өте өзекті проблема, өте өзекті шаруа деп айта аламын да. Өйткені қазір ауру деген жасарып кетті. Өмір есігін енді ғана ашып жатырған біздің шақалақ сәбилеріміз қаншама диагноздармен өмірге келіп жатыр да. Қаншама жап жас жігіттер, жап жас адамдар онкологиялық ауруларға ұшырап, ұйқыдан тұрмай жатыр да. Бұл өте ойланатын өзекті мәселе. Сондықтан денсаулықтарыңыздың мықты болғандығын, өмір жастарыңыздың ұзақ болғандығын қаласаңыздар, сіздер осы «Күннің шуағы» компаниясының өнімдерін пайдалануға тиіссіздер. Түсініп тыңдаңыздар, ұғынып тыңдаңыздар, жүрекпен тыңдауға, жүрекпен естуге ынталаныңыздар. Өйткені біз әр адамға, мінекей, осындай тамаша өнімді мен әр айналамдағы Барлық адамдарға ерекше сенімділікпен, ерекше шынайылықпен, ерекше махаббатпен ұсынамын. Өйткені бұл өнімдер маған ертеңгі күніме, болашағыма сенімділік ұялатты. Ертеңгі күніме менің қанатыма қанат бітіріп, осы халықтан алып жатырған алғыс біздің өнімді әлі де халыққа шынайылықпен жеткізу керек екендігін, сондай маған ой келеді. Әрқашанда әр адамның шынайы алғысын естіген кезде мен неге тыныш отыруым керек, неге мен жан жағыма айтпауым керек та? Мінекей, осындай тамаша өнімдер сіздердің ұзақ өмір сүрулеріңіздің, мықты денсаулықтарыңыздың кепілі. Пайдаланыңыздар. Мен сіздерді жақсы көремін.